Қадірлі ағайын, құрметті елдестер, сіздерді Еуропа Қазақ Қоғамдары Федерациясы ФК атынан, Еуропа елдерінде тұратын қазақ диаспорасы атынан келіп жеткен жаңа жылмен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жыл сіздер үшін барлық елдестеріміз, қандастарымыз және барша қазақстандықтар үшін зор жетістіктерге қол жететін, ой мақсаттар жүзеге асатын, арман үміттер ақталатын жыл болсын. Сіздерге зор денсаулық, молшылық пен бақыт, отбасыларыңызға тыныштық, құт береке тілеймін. Елімізге құт дарып, әр отбасының дәулеті мен сәулеті жарасып тұрсын. Тәуелсіз Қазақстанымыз алға қарай дами берсін.